Петропавлда тәртіп сақшыларын қаланы жарып жіремін деп қорқытқан ер адам ұсталды. Ол көшедегі сос дабыл батырмасын басып, 102 пультіне қоңырау шалған. Қолға түскен қорқытушы 44 жаста Өскемен қаласының тұрғыны сол күні мас болған. Бұндай әрекетке өміріндегі мәселелердің салдарынан бардым деген. Аталған факты Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 273-ші бабы терроризм актісі туралы көрінеу жалған хабарлау бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексерулердің бірыңғай тізіліміне енгізілді. Аталған қылмыс түріне қатысты Қылмыстық кодексінің 273-ші бабы бойынша 5000 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салу, немесе сол мөлшерді түзету жұмыстарына тарту. 5 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығын шектеу, не болмаса, сол мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған.